Қазіргі қоғамда дінге бет бұрған көптеген жастар өздерінің әп-әдемі есімдерін өзгертіп жатыр. Әлбетте, пайғамбарымыздың хадисіне қарайтын болсақ, пайғамбарымыз әдепсіз тұрпайы есімдерді өзі өзгерткен және өзгертуге әмір еткен. Ал адамның өзіне жарасатын әп-әдемі есімі болса, оған тиіспеген. Неге? Не себепті? Себебі біз, Алла тағала бізді ұлт пен ұлыстарға жаратқан. Жалпы қазақ дәстүрінде есімдерді ырымдап қоятын болған. Ешбір адам, қандай да бір адам есімін жаман ырыммен қоймаған. Мысалға, серік деген есімді алатын болсақ, ешбір ата-ана баласын Аллаға серік қосу мақсатында серік деп қоймаған. Керісінше, алдыңғы және кейінгі келетін бауырларына серік болсын, бауырмашыл болсын деп қоятын болған. Және де басқалай ырымдап, мысалға, ғалым болсын деп Ғалымжан деген секілді керемет есімдер бар. Ислам діні қазақша есімді арабшаға ауыстыр, өзгерт деп әмір етпейді. Егер адамның есімі жағымсыз есім болатын болса, ауыстыруға болады. Мысалға, бір адам перғауынның атын қойды. Болмаса бір кітаптардағы ұрлықшы, қарақшылардың есімін қойды. Бұл адамға жағымсыз болғаннан кейін бұны ауыстыруға